Алақжол партиясының төрағасы Азат Перуашев бастаған бір топ депутат Ақтаудағы онкологиялық диспансердің жұмысымен танысты. Нысан құрылысы 8 жылдан соң қайта жанданған. Қазір бірнеше бөлім жұмыс істейді. Диспансер толықтай жыл соңына дейін іске қосылады. Депутаттар жаңадан салынып жатқан 200 орындық провизорлық орталыққа да барды. Медициналық мекеме қазан айында пайдалануға беріледі. Сонымен қатар ақжолдықтар кәсіпкерлермен кездесіп, түйткілді мәселелерін тыңдады.